Қызылжарда баласымен тіл табыса алмаған атана оны соққыға жыққан. 7 жасар қыз баланың денесіндегі жарақаттарды мектеп медбикесі көріпті. Медицина қызметкері бұл жайында дереу полицияға хабарлаған. Тексеру барысында оның 26 жастағы анасы мен 33 жастағы өгей әкесі ұрып соққан анықталды. Олар өзінің теріс қылығын қыздың тіл алмауымен түсіндірген. Қазір жеткіншек ауруханада ем алып жатыр. Аталған факты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 107 бабының 1 бөлігі денсаулыққа қасақана ауырлығы орташа зиян келтіру бойынша Петропавл қаласы полиция басқармасында сотқа дейінгі тергеп тексерулердің бірыңғай тізіліміне тіркелді. Істің барлық мән-жайларын зерделуге бағытталған сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Оның нәтижелері бойынша түпкілікті процестік шешім қабылданатын болады.